үздіктер сайысы. Мұнда тездікке, дәлдікке, бәсекелестікке мән беріледі. Оның үстіне орнықтылық керек. Мұнымен нағыз үздіктердің қатарынан табыла қою тым қиындау. Өйткені нағыз үздіктер ең маңызды сәтті жібермейді. Міне сонда барып, үздік атанады. Данан бұл жолы сәтті орындап шықты. Данан? Данан? Ой-бой. А? Эй, қашын. Эй! Қашан жасап қойғансың? Кешетінде сен ұйықтап қалғанда мен түнімен отырып жасап болдым. Мынау әлгі ғаламтордағы мен бірдей ғой. Ғаламтордағыдан әлде қайда күшті. Өйткені бұл залалсыз. Химиялық талшық істетпейміз, сырламаймыз. Оның үстіне қызымыз 6,5 жасқа дейін жата алады. Шынымен де тамаша екен. Әрине. Өзің кереметсің ғой. Әй, анау кереуеттің басында тұрған билет кімдікі? Екеуміздікі. Екеуміздікі ме? Иә, екеуміз барып көріп келеміз. Рас айтам, екеуміз барамыз. Сен маған көңіл бөле қалатындай не боп қалды? Саған көңіл бөлмеген кезім бар ма, жаным? Шыныңды айтшы. Екеуміз осы қаладан кетсек қайтеді. Мен солай ойладым. А? Жынданғаннан саумысың? Бастапқыда осы шағын қалаға кету ойы өзімнің де идеямнан өтпеген болатын. Кейін ғаламтордан тексеріп көрдім. Шағын қала мен үлкен қаланы салыстырдым. Шағын қала деген ұжымдық екен. Рас айтам, екінші деңгейдегі қала бар ғой. Керемет екен ғой. Біздің жалақымыз олардан 1,5 есе артық. Бірақ біз ай сайын олардан неше есе артық тұтынатынымызды білесің бе? Яғни олардан 1,7%-дан артық ақша жұмсайды екенбіз. Біздегі зат бағасы олардан әлде қайда жоғары. Оған көліктің ластануы мен тұманды қос. Сенің ұйқың қанбаған ба? Не деп мандырап тұрсың? Мен шындықты айтып тұрмын. Үлкен қаланың қай жерін айт? Еңсеңді көтерейін десең көтертпейді. Интерескен адам. Жұмыс істеп жырғатып жатқан жоқпыз. Осының бәріне шыдап отыра береміз бе? Сен онда барсаң, мұғалімдігіңді істей бересің. Мұғалім болғанда қандай? Кәдімгідей беделді мұғалім боласың. Я? Қиялыңа не келсе соны айта беретін болған екенсің. Мен ойыма келгенде айтып тұрғам жоқ. Ұзақ уақыт ойланып барып шешім қабылдап отырым. Айтып болдың ба? Енді концертке барамыз ба? Барамыз, барамыз. Жүр, кеттік. Жаны, менің айтып тұрғаным маңызды жұмыс. Әлгі сен айтқан жұмысқа бара алмаймын. Не болып қалды? Мен айтып қойып едім. Қазір шаруам шашадықтан. Кейін түсіндірем. Біз дайынбыз. Шаншан, мына киімің өзіңе кішірек болып қалған ба қалай? Кішкене емес қой. Әлде толып барасың ба? Не, семірген жоқ қой. Ең дұрысы сым ки, арық көрінесің. Жақсы, онда мен барып ауыстырып келейін. Күте тұрыңдар. Жаным, мен оған қарағанда көрімін ғой, е? Сөйшен, өзің басқарып алысын ғой. Сон айтам. Сенің кешке дейін дала безіп қыздардың санына қарап жүргеніңнен артық. Жекеме әлде екіден жұп болып ойнаймыз? Әрине жұптасып ойнаймыз. Дайынсың ба? Енді дұрыс болды ма? Әдемі. Керемет, қатып кетті. Қане, бастаймыз. Екеуің бір жаққа тұрып алсаңдар, қалай жұптасып ойнаймыз? Әй, бері. Болды, осылай ойнай берейік.
Жарайды онда, шаншан мұнан ал. Ал, бастаңдар. Екеуіміз әрең дегенде... Минутқа қарап есептейміз. Чи-йо-бан! Жаным, білесің бе? Мен универде жүргенде осыларды ұнататын едім. Сол кезде маған гитар шерте алатын жігіттер ерекше көрінетін. Осы Чиобаның концертінде гитар шертіп тұрып, маған біреу сөз салатын болса, соған кеуге шыға салам деуші едім. Онда бәрі бітті деш. Мен гитар шерте алмайым. Оның үстіне Чиобаның концертінде саған сөз айта алмадым. Құрған жерім осы. Әлі де кеш емес. Мені осы концертке алып келгеніңнің өзі жетіп жатыр. Сен кеш қалған жоқсың. Олай деме жаным. Мен сенің алдыңда қарыздармын. Мен сені концерттен қалдырғым келмейді. Бірақ өзің білесің, үлкен қалада бәрі қымбат. Мына билетті алып айтсақ, осы бір билеттің құнына екінші деңгейдегі қаладағы ортан қорынан екеуін сатып алуға болады. Екінші деңгейлі қала дегенді білдік. Айта бермеші. Мен шын айтып тұрмын. Сен алдың қорынға отырып, олармен қол алысуың әбден мүмкін ғой. Отбасымызбен шағын қалаға көшіп алсақ, өмірдің рахаты деген сол. Сондай жақсы ма? Билеттеріңізді көрсетіңіздерші. Міне. Кешіріңіздер, билеттеріңіз дұрыс емес. Кешіріңіздер. Дұрыс емесі қалай? Онда емес шығыр. Билеттеріңіз жалған. Жалған болуы мүмкін емес. Мен досымнан сатып алғам. Бір мұнша ақшаға сатып алдық. Жалған болуы мүмкін емес. Досыңыз билет сатушы ма сонда? Менің досым онда істемейді. Біз қазір қатысты органдармен бірлесіп, жалған билет сатқандарды ұстап жатырмыз. Дұрыстап тексеріңізші, жалған билет емес қой. Біз ғой бір талай ақшамызды шаштық. Бізде жәбірленушіміз, сондықтан бізді ұстаудың қажеті жоқ қой. Өтінем. Иә, солай. Мен сіздерді ұстап алтырған жоқпын. Тек сіз жаңаға досыңыздың аты жөнін қалдырып кетсеңіз жақсы болар еді. Бағанадан айтпадың ба? Досым өзде осында келген. Ол жаңағана ішке кіріп кетті. Әне кетіп барат, әне. Былай тұрыңдар, шығып кетейік. Тез жүр. Әй! Ақымақ басым, саған алданамда жүрем. Саған ақыл кіріп мені қуантайын деп ойлаған екен деп қалыппын. Мен сені әлі түсінбеген екем. Сен ұялмай маған жалған билет әпергеніңді қара. Сұмдық қой мынау. Бұған мен кінәлі емеспін, Сунчан. Мұның Сунчанмен қанша қатысы бар? Билетті Сунчан сатып берген. Сүйжін өте нашар ойнап жатырсың. Ойнай алмайды екенсің ғой. Сүйжін ойнай алмайды деп кім айтты? Ара түскен кейпін қара. Вай, сен ішке кіріп кеттің бе? Сен шын мен білмейсің бе? Досың ұсталып қалды. Бірдеңе оқып қалды ма? Маған өтірік билет беріпсің. Ақшамды қайтарып бер. Не дейсің? Мүмкін емес. Ақшамды қайтарып бер. Сунчан, бірдеңе болды ма? Ештеңе болған жоқ. Мен телефон соғып алайын. Әлім құрып кетті. Анаға не болды? Білмеймін. Сен қауырсын добын жақсы ойнай алмайтын болып қалыпсың ғой. Өзің қанша жырғатып ойнай алдың? Шақырылып отырған абонент өшірулі. Кейінірек хабарласыңыз. Не боп кетті? Сонда еңбекшіл ерке қазір аз ғой. Иә, мен ренжіп жүрген едім, бірақ адамды сүйген екем, оның кемшілігінде қабылдауым керек екен түсіндім. Ол ашуланған сәтте мені де ойлап жүреді. Мен бұған қуанғаным дұрыс шығар. Сен бәрін кеңінен ойлайтын болған екенсің. Өйте берсең зиян тартасың. Сен ақырында бөгей шеше болайын деген екенсің ғой. Солай ма? Одан зиян тартуға дайынмын. Сен де Чик Кореяны ұнатасың ба? Иә, бізге оның жаңа альбомы осындай тез жетеді деп ойламаған едім. Саған да ұнай ма? Иә, мен танитын қыздардың ішінде оны ұнататын бірінші қыз сен болдың. Өкінішті, біреуі қалыпты ғой. Оқасы жоқ, мен қазір алғыз болам. Сәлеметсіз бе? Бізге Чик Кореяның CD-інен тағы біреу беріңізші. Кешіріңіз, одан сол біреу ғана қалған. Жаңа, сен бірінші ұстап едің ғой, сен ала бер.
қыздың жолы жыңышке деген сен ала бер. Ер әйелдің құқығы тең емес пе? Ондай болса екеуміздің қайсымыз оның адал жангер екенбіз, соны анықтап алайық. Кім адал жангер болса, сидиді сол алсын. Жақсы. Онда мен бастайын. Менде оның барлық сидиі бар. Менде оның қол қойылған нұсқасы бар. Мен оның Еуропадағы концертіне барғам. Мен университет оқып жүргенде жыл бойы оның әлемді аралаған концертін көрдім. Африкадағы қайырымдылық концертіне де бардың ба? Бармағанда. Өте тамаша. Ұтылып қалдым. Ана CD-ді сен ала бер. Рахмет. CD қайда кетті? Екеуің бәсекеге түсіп тұрғанда біреу алып кетті. Неге ерте айтпайсың? Мен екеуіңді қызықтап тұрып қаппын. Алып кеткен мен енді ғана көріп тұрмайын ба? Онда мынаны тыңдап көрші, саған ұнайды деп ойлаймын. Жақсы көретін адамыңмен бірге отырып тыңдайсың. Рахмет. Оқасы жоқ. Шаңағы жігіттің сенде көңілі бар ма қалай? Бұл менде бар болатын, бірақ Францияда қалып қойған еді. Осы бір романтикалық музыканы Цюженмен бірге тыңдауға болады. Менің не айтқанымды естімедің бе? Махаббатқа байланып қалған қыздардан қорқу керек сияқты ма? Қалай? Сүйгеніңді аузыңнан тастамайтын болдым. Ол қазір менің жігітім. Бірақ одан гөрі мен оны өте жақсы көретін сияқтымын. Неге? Ол бар ғой. Жақын адамына да өз көңілін ашық білдірмейтін адам. Осы жастар махаббат дегенді сонша неге күрделендіріп жібереді екен? Түсінбеймін. Сен сияқты қарттар қалай махаббаттасады екен, а? Апа. Хау. Апа, отбасымызбен екінші деңгейлі қалаға көшсек, соған қалай қарайсыз? Ойыңыз қандай? Көшкеніңіз. Данан, сен күні бойы үйден шықпай, көп ойланатын болып қалған екенсің. Одан да сен мен бірге биге қатыс. Ана алаңда билеген деген керемет қой. Оның үстіне анамына ойдан арылып сергіп қаласың. Көңілің көтерілет. Мен саған айтайын ба, бұл өмірде болмайтын нәрсе жоқ. Соны ұмытпағайсың. Бұл өмірде бәрі де болады. Әке, бірден бара салмайсыз ба? Солай ма? Кел, кел, кел. Бір қол алып жіберейік. Тез кел, қане. Әке, асықпай тұра тұрыңыз. Мен алдымен сізбен ақылдасайын деп едім. Осы еліміздегі шағын қалалардың жағдайы қалай? Білмейсіз бе? Айтыңызшы. Өте тамаша. Онда адам аз, ауасы таза. Ол жерге қыдырып келуге болады. Сен таяудан бері бос қалып зеріккен шығарсың. Бізді ертіп қыдырып келетін ойың бар ма? А? Енді дұрыс болды. Жақсы күйеу ұлыңдай деген осы. Жарайсың. Қане, кел, ойынды бастайық. Жүріс кімді кет? Қане. Апа, сіз де малыңыз қане өзім жуайын. Болды, мен жуа салам ғой. Мен жуайын. Данан сізге не деді? Ол маған екінші деңгейлі қалаға көшейік дейме. Бір деңелерді айтып кетті ғой. Енді әкең айтып жатыр. Сен оған көп ойлана берме деп ақылыңды айтып қойсаңшы. Ешқайда көшпейміз. Жарайды, демалыңыз. Біз сол шағын қалашыққа көшіп барсақ қайтеді? Сіз қалай қарайсыз? Көшіп кетсек дейсің бе? Жақсы жер көп қой. Египет жақсы екен деп пирамидада тұруға бола ма? Данан. Данан. Қиялды қойсаңшы. Жап жақсы тұрып жатырмыз ғой. Көшкен несі? Ел естісе, ұят емес пе? Жақсы. Бұлай жүрудің қажеті жоқ. Надан секіріп барып та жеңіп кетуге болады. Міне. Көрдіңіз бе? Тағдыр бізді қоспады, алыстатты. О,
ол қыз желігіп жүр. Үстіңгі қабатқа бір бай жігіт келген екен, ол соны көріп ауырып қалды. Лео оңай атам емес. Ол бүгін лифтте маған шығатын қабатты басып берді. Өте керемет. Ей-ей, бәріңе бірдейіне жын жеткен бе? Сол үстіңгі қабатқа жұмысқа тұрып алмадыңдар ма? Шан-шан, бірнеше күннен бері сен жұмысқа бастықпен бірге келіп жүрсің ғой, екеуің серіктіктің есігінде кездесіп қалып жүрмеген шығарсыңдар, а? Иә, сонда сәйкестік болып жатыр. Міне бүгін сені бөлімде кездестіріп қалдым. Расау. Тежен, мен саған таныстырып қояйын. Сәлем. Мына жігіт біздің Франциядан ұсыныспен шақыртқан қаржы директоры Лео. Лео, Джелби банкесінің орынбасар бастығы Цюжен мырза. Сәлем. Бүгінен бастап қаржы жағына бізде Лео жауапты болады. Маған қалай мәміле жасаған болсаң, Леоға да солай қарайсың деп сенем. Сен әлгі қыз біткеннің есін кетіріп жүрген жігіт болма. Жарай ма? Олай істеуге болмайды. Қыздардың есі кетіп жүр ме? Иә, бәрінің есі кетіп жүр. Солай ма? Иә. Солай ма? Әй, сәлем. Сендер таныссыңдар ма? Екеуіңде таныссыңдар ма? Не іздеп отырсың? Осы менің седем бар еді ғой. Мынау ма? Иә, осы ғой. Мен әлгі жен-жейнің серіктігіне жаңа келген директор Лео мен осы седе арқылы танысып едім. Алдыңғы жолы дүкен аралап жүріп, Чек Корияның седен көріп қалдым. Алайын деп едім, таусылып кетіпті. Сонымен ол жігіт осы Кенедің седен тағы біреуін сыйлады. Қандай әдемі. Дүкен жабыларда қоятын музыка ғой. О, не дегенім? Музыкадан хабарың бар ма өзіңнің? Хабарым жоқ. Екеуің тез тіл табысаласың ғой, иә? Сен қызғанып отырсың ба? Мен не, қызғанатындай жастамын ба? Сен ол жігіттен күмәндемей ақ қой. Ол шынымен керемет жігіт, бірақ менің талғамыма сай келмейді. Ол осы хамелеге лайық бекен деп ойлаймын. Ондай болса екеуін табыстырып қой. Маған қарап қалып дейсің бе? Мен Дудуға кіріп шығайын. Тез келем. Асығатын ештеңе жоқ. Атаңмен әңгімелесіп асықпай шық. Мен осында музыка тыңдап отыра тұрам. Балам. Апа. Апай, сәлеметсіз бе? Бұл менің қызметтесім, Уаң Шаншан. Сәлеметсіз бе, апай. Әдемі қыз екен. Неғып отырсыңдар? Үйге кіріңдер. Жоқ, ол мені көлікте күте тұрады. Көлікте күткені қалай? Үйге кіре ғой. Рахмет, апай, мен көлікте отыра тұрам. Ұялатын несі бар? Үйге кір. Жүр, бірге кірейік. Иә. Апа, сен кіре бер, біз қазір кіреміз. Шалау, баламыздың досы келді. Сәлеметсіз бағай. Әке, бұл менің қызметтесім, Шаншан болады. Ақырын, бала ұйықтап жатыр ғой. Мен Дудудың қасына барайын. Келе ғой, отыра ғой. Рахмет, апай. Бүгін тамақ ішіп бірақ кетіңдер. Менің қолымнан дәм тат. Менің шаруам бар еді, әуре болмай қойыңыз. Әуре дегенің не? Сенсізде қасан асамыз ғой, солай емес пе? Асықпай кетіңдер. Сен неге елді жолынан қалдырғал тұрсың? Уақытым жоқ деді емес пе? Несіне мәжбүрлей бересің? Болды, қой. Әке, қалжың жақсы ғой. Су ішкізіп қойдым, қазір далаға шығарарда қалыңдау кигізбесеңіз күн салқын екен. Мен кеттім. Ағай сау болыңыз, апай сау болыңыз. Тағы келе ғой, қызым. Иә. Сен қақпасқа не болған? Мынау не қылғаны? Осы сен бәрін білдіресің де жүресің.
кешір, менің әкем өз сондай. Кім келсе де қабағын ашпайды. Оқаш жоқ, ондайға етім үйреніп алған. О, не дегенің? Сол? Сен менің әкемді бірінші рет көріп отырсың ғой. Өйткені сенің де қабағың ашылмайды. Мен ала кетпеш. Бұл айтқаным шындық. Жүре ғой, әкеңе барамыз. Апа, күнім келе ғой, жүр. Қане кел. Қарашы, тамаққа қарамай кетіп бара жатырсың. Рахмет, апай, келе шол жейм. Келіп тұра ғой. Жарайды, апай, сіз кіре беріңіз. Жақсы. Апа, біз кеттік. Сау болыңдар. Жақсы, сау болыңыз. Такси. Автобус. Иә. Бүгін атаныңа мені қызметтесім деп таныстырғаның қалай? Мен енді... Қысылдың ғой дейм. Мен ажырасқанды олардан жасырам деп талай сөз естігім. Енді екеуміз қосылдық. Бір қолайлы сәтін тауып түсіндірем ғой. Мен қиыны, менің жасым сенен үлкен. Оның үстіне ажырасқан деген атымда бар емес пе. Сондықтан... Ялсаң қайтеді. Оған бола алаңдама. Мен өзім ретін тауып жеткізем. Сен бар ғой, әкеңнен аумай қалыпсың. Менің түрім апама ұқсайды. Мен түрім демес, мінезімді айтам. Сен бүгін менің алдымда әкеңе сөз қайтардың ғой. Әдет болып қалған. Екеуміз өмір осылаймыз. Әкең екеуің ұқсайсыңдар. Екеуің де қырсық екенсіңдер. Оның үстіне екеуің де елмен тіл табыса алмайтын ортақ қасиет бар. Айта берсін. Әкең қасқырға ұқсайды екен. Айта берсін. Әкең қасқыр ма? Қасқыр ғой. Міне бұлай. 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 Сәлем. Таңғасыңды іштің бе? Ішіп алдым. Не жедің? Сэндвич. Өзің жасадың ба? Жоқ. Онда кім жасады? Бір таныс досым. Сәлеметсіз бе, бастық? Сәлем. Шаншан. Хай. Сәлем. Эй, Шаншан. Сен дұрыс айтыпсың ғой. Қара шүйеміз бүгін есіктің көзінде ұшырасып тұрмыз. Солай емес пе? Оңбеке, сәлем. Сәлем. Сүй бастық, сәлеметсіз бе? Сәлем. Жетінші қабат, рахмет. Оқаш жоқ. Сәлеметсіздер ме? Бастық, сәлеметсіз бе? Оңбеке, кеше кітапханадан телефон келді. Әлгі топтама келген екен, мен сізге біреу ала келейін бе? Рас па, рахмет. Мен қазір ақшасын беріп қояйын. Онда тұрған не бар? Достардың арасында ондай болып тұрады. CD-ді келген соң өзім апарып берем. Рахмет. Алло, сен музыкаға әуессің бе? Иә, ал сіз... Мен Хамели болам. О, сәлеметсіз бе? Мейлі десеңіз болады. Мен сендермен көрші Джелби банкесінде істейм. Мұна кісі сенің қызметтесің бе? Мұна кісі де менің қызметтесім. Аты Шеуей. Солай ма, сәлеметсіз бе? Веймін дегендегі вей. Веймін мұрза. Оңбеке, менің досым тобы Шиян қонақ үйінде концерттер едікен. Мүмкіндік болса, бірге барып келсек қайтеді? Сен бүгіні біз мерзімнен тыс жұмыс істейміз.
Сен бір жұмыс болмайды деп еді ғой. Аяғасынан істейтін болып қалдық. Бұған қарағанда бастығын жоқта шақырсам болады екен. Мен болмасам да жұмыс істейтін кезде жұмыста болады. Біздің жұмыс осында қарбалас, көрдің ғой, сау бол. Сау бол. Ваң беке, күнде бірдей тамақты жегенен жалықпадың ба? Жоқ. Бүгінгі тамақ жақсы екен, е? Отырғын келсе барып отыра бермейсің бе? Өзіңді қинап не көрінді? Ол жерге отырудың қажеті қанша? Ол екеуміз балансымызда серіктестіктегілерге білдіргіміз келмейді. Қызғанбайсың ба? Жоқ. Сарсу ішесің бе дейм? Шем-шем. Мен мынаны қай тамаққа қоссам? Бұл біз арнай жолаушылар үшін жобалаған сауда көлік. Өзі әдемі, сапалы әрі ерекше көлік. Жұлдыздардың көбі осыған құштар. Сіздің келбетіңізге лайық көлік болып тұр. Керемет. Рас айтасыз ба? Иә. Yeah. Мен қазір оны мен қыдырып қайтсам бола ма? Қалай қарайсыз? Әрине болады. Қазір менің жүргізушім жоқ болып тұрғаны. Сіз үшін жүргізуші болуға дайынмын. Харидарды бірінші орынға қоямыз ғой. Аға, қызық екенсіз, Окун мырза. Менің атым Сун Окун емес, Сун Чан. Осы типтегі көліктің біздің серіктестік бұлтыр бесеуіне тапсырыс бербеді. Бірақ биыл біз... Менде Окундікіндей қолымда таяқ бірге ұшып жүретін бұлт болмағаны мен, менде қарқын мен құштарлық бар. Қазір... Біз 10 жылдықты тойлау үшін көлік санын 30-ға жеткізсек пе деп отырмыз. Фың директор тамаша сіздермен келісім шартқа отыруға дайынбыз. Жаным, мен келдім. Әлі жұмыс істеп отырсың ба? Кеш болып кетті ғой. Ертеңге бір құжат дайындап отырмын. Сен шаршап жүрсің ғой, қане, мен саған массаж жасап берейін. Қане, кел. Арақ ішкенсің бе? Харидармен бірге азырақ ішіп қойдым. Сен өзі көптен бері Харидармен бірге арақ ішпейтін болып кеттің ғой. Рас айтасың, мен бұрындары көлікпен жүрмін деп арақ ішпеуші едім. Бүгінгі клиент өзгешелеу екен, ішпесем саудам өтпейтін болды, сөйтіп азырақ ішіп қойдым. Таяудан бері сауданың жүріп жатыр ма? Жаман емес. Бүгін Бакарди алатындармен де, қызларақ алатындармен де кесім шартқа отырдым. Әйте ұраз емес. Мен жұғым шығайын болама? Қазір. Данан, қарашы! Тез, шәу-шәу күлгенде сенен алмайды екен ғой. Тез қарасаңшы. Әй, ұйықтай бермеші. Қазір ұйықтап алсаң түнде, неңді ұйықтайсың? Сұй бастық. Көрспегелі бір шама уақыт өтіп кетіпті ау. Рас айтасың, көрспегелі бірнеше айдың жүзі болыпты. Біз жақыннан бері шетел серіктестіктерімен жұмыс жасап жүрміз. Уаң директор бұл жолы ел ішіндегі шағын кәсіпорындарына көз тігіп отыр. Қане, көрейінші. Біз осы үш серіктікті таңдап отырмыз. Цуй бастық кеңес берсеңіз екен. Бәрі мен білетін серіктік екен ғой. Солай екен. Ондай болса, оларды дади серіктестік сатып алуына бола ма? Хэн мейрамхана басқару серіктігі өз саласында орны бар. Елдің аузынан түспей жүрген серіктік. Жақынғы жылдан бері сәт оқырап тұр. Сол себепті де сатып алуымызға оңай. Егер аздап қаржы шығарса, ары қарай дамытуға болады. Дегенмен меніңше ұзаққа бара алмайды. Жауша саяхат серіктігі әлдеқашан күйреттесе де болады. 8 миллиондай қарызға батып отыр. Оның үстіне отбасылық басқарудағы серіктік.
қызметкерлер де көрген. Сол үшін сатып алу тиімсіз дейсіз бе? Керісінше сатып алатын орай бар. Біз тез арада алып, ондағы бос жүрген адамдарды жұмыстан шығарып орнына білікті мамандарды әкелсек болады. Ол үшін жаңа тәртіп түзім орнату керек. Бұл енді бірталай қол байлау болады. Бірақ кәдімгідей табысқа жетуге мүмкіндік бар. Ең бастысы бұл біздің дадидің саяхат саласына қадам басуына табылмайтын тетік. Чиминг бұқаралық ақпарат құралы серіктігінде не айтасыз? Чиминг мәдени бұқаралық ақпарат құралдары серіктігі осы үш серіктігінің ішіндегі ең мықты серіктік. Оның үстіне қазір мәдени және шығармашылық кәсібінің алтын кезеңі десе де болады. Егер бұл серіктікті алу үшін бірталай қаржы жұмсауға тура келсе, онда оңайлықпен қолға түсе қоймас анық. Кино және теледидар саласының қаржы табу көзі зауытпен құрылғы емес. Қайта білікті мамандар, сол мамандар кетіп қалатын болса, оны сатып алғанмен еш мағынасы қалмайды. Цой бастық, сөзіңнің жаны бар. Оның үстіне әр саланы бес саусағындай біледі екенсің. Бастық, бұл жұмысым ғой. Бұл ақпараттар біздің тұжырым жасауымызға қажетті қадам. Егер осы жұмыс жүріп кетсе, біз бұдан да егжей-тегжейлі мәлімет беріп отыратын боламыз. Иә, Уаң бастық, бұдан былай мұндай жұмыстарға өзіңіз келмей қойсаңыз да болады. Бізге телефон бере салсаңыз да сол да жеткілікті. Оған бола ыңғайсызданудың қажеті жоқ. Кей нәрселерді бетпе-бет сөйлескенде бар бір жағына шығаруға болады. Әке? Әке, серіктікте бәрі жақсы. Менің қабілетіме сенгенің үшін. Қабілетің бар екенін білем. Өйткен әкен қабілетті емес пе? Сондықтан сен де қабілетті болуға тиіссің. Бүгін мен мемлекеттік мәселелер туралы сөйлессең дұрыс болады. Ол қандай мәселе? Сенің жеке басыңа қатысты мәселе туралы әңгімелескім келеді. Мен ғой онша асығып жүргем жоқ. Апаң телефон беріп сенің тапқан біреуің бар ма деп сұрашы деді. Оның үстіне саған қарап қой деді емес пе? Қарайтын несі бар екен? Мен әлі бала дейді ғой деймін. Қаншаға келдіңіз? Ұнатқан біреуің бар ма? Жоқ. Мен ескі сенім нанымда адам емеспін ғой. Тауып жүрген біреуің болса ертік бел. Мен көрейін. Әке, сізше маған қандай адам ұнайды? Ең маңыздысы өзіңе қамқор бола алатын адам болуы керек. Оның қалтасына және түріне қараудың керегі жоқ. Оны өзің кейін түсіне жатарсың. Егер үйленген болса, жоқ, ажырасқан болса, бір баласы болса, не дер едіңіз? Шан-шан, мен сенің әрбір шешіміңді қолдап келем. Өйткені мен саған сенем. Сенің ақылың бар. Шын мен ұнап жатса, мен қарсы емеспін. Мен ұмытып барады екем. Мынау сен жақсы көретін Нью-Йорк ойын-сауық үйірмесінің концерт билеті. Шын ба? Жақсы болды ғой. Әке, концертке бармағалы қашан? Менің сенімен бірге баратын уақытым жоқ болып тұрған. Сен бұлай істе, менің атымнан Цой бастықтан кешірім сұрай салшы. Мен бүгін ескертпестен серіктіктеріңе бардым. Кір. Әкем, біздің әкелі балалы қатынасымызды айтпағым үшін сенен кешірім сұра деп еді. Керісінше, ол кісіден мен кешірім сұрауға тиіспін. Өйткен екеуміздің байланысымызды ол кісіге әлі айтқан жоқпын. Әкем концертке екі билет берді. Бүгін кеште екен. Бірақ менің жұмысым бітер емес. Рас айтам, қырш, бәрі ағылшын тілінде. Міне. Цой бастық, мынау VME серіктігінің соңғы жарты жылды қары жоспар екен. Мұны жаңа келген Лео директор беріп жіберді. Көріп шығыңызшы.
Шаншан, мына билетті Лео саған беріп жіберді. Бүгін кеште уақыты болса, бетімді қайтармасын дейді. Мінекей. Бүгін кеште ме? Иә. Жарайды. Ижен. Иә. Мұнысы дұрыс емес екен. Апарып бер. Қайта қарап шықсын. Оның мұндай франсалық үлгісі біздің серіктікке келмейді. Жақсы. Не болды? Ештеңе? Бүгін кеште Леода жұмыстан шыға алмайтын болды-ау деймін. Кек қайтарып отырсын. Сен бүгін кеште кофені көп ішіп қойдың ба? Шаршап кеттім. Тез демалысқа шықсақ екен. Демаламыз. Екеуміз бірге Нью-Йоркке барып, концерт көрсек қайтеді. Менің музыкадан хабарым жоқ. Ең жақсы музыканы түсінетін адаммен бірге барғаным жан. Онда Англияға барып футбол көріп келмейміз бе? Қалай қарайсың? Екеуміз бір уақытта демалысқа шыға алмайтын шығармыз. Оның үстіне мен италиялықтардың футболын ұнатам. Қызық емес. Вәй, Шаутин. Цюжен, данан Юнянға кеткелі жатыр. Сүйженнің таныстырған адамы шынымен сенім дақтады, Сунчан. Сен көлікті сатуда біздегі бұрынғы тысқаққан сатушыларды шаңғап тұрып кеттің. Мен сіздің жалғастырушыңыз бұн ғой. Қазір бір үлкен серікті келсім шартқа отырғалы келмекші. Сенің тіл жағың бар екен ғой, мен бірге жүр. Десеңіз болды ғой, ол қандай серіктік? Веймей серіктестігі. Бүгін серіктестіктің директоры өзі келмекші, ол мақты әйел кәсіпкер. Сондықтан сені ертіп алайын деп тұрым. Ой, бұл бастық менің шұғыл шаруам бар еді, есімнен шығып кетті. Кеттім, сау болыңыз, сау болыңыз. Әй, тоқтай тұр, ұялатын несі бар? Вай, Шаутин, тыңдап тұрмын. Ағай, төрлетіңіз? Сәлем. Шаутин саған телефон берді ме? Иә. Шаутингнің айтысынша, данан кетейін деп жатыр екен. Ол үлкен қалада жұмыс табылмайды, өмір сүру қиын. Одан да бір жерге барып ойлану керек дейме, ол ауырып қалғаннан сау ма? Күйзеліске ұшыраған ғой. Шаутинг маған данан денсаулығым сыр беріп жүр деп, ұйықтай алмай жүр дейді. Ол дене шынықтырмағанның кеселінен осы деңгейге жетіп отыр. Ол кетіп қалса, бала-шағасы қайтеді? Соны айтам. Екеуміз оны алып қалудың амалын іздейік. Ол өте сезімтал жан. Екеумізді бірге көрсе, сөз жоқ бас қоюға кетеді. Ондай болса, отбасымызды жинап, қонағасы ұйымдастырып жіберейік. Сен орайын тауып айтып бер. Жарайды. Мен Фың Жіңжіңге айтайын. Мен Шаншанды шақырып алайын. Мен Фың Жіңжіңнен естідім. Олардың серіктігіне Лет дейме, жоқ Лео деген біреу келіп тұр. Ол жігіт Шаншанды жақсы көріп қалыпты дейме. Саған қауіп төніп тұр екен ғой. Ол не қылған қауіп? Сен маған ақыл айтпай қа. Тынышыңа жүрші. Мен саған ақыл айтып отырмын ба? Тек шындықты айтып отырмын ғой. Ескертіп қояйын дегенім. Ол өзі сұлу жігіт екен, әрі білімді дейді. Оның үстіне Ван Шаншан сияқты ол да Франциядан білім алып келген екен. Сен болсаң 40-тан асып қалдың, оның үстіне қызың бар. Сенің барлық басымдылығың оның алдында түкке тұрмайды. Мені осылай төмендеткеннен қанша пайда табам деп отырсың? Сен өзіңнің жұмыстан кетіп қалғанда әйеліңе қашан айтасың? Соны ойладың ба? Жоқ. Дегенмен, қиналғанда қол ұшын беріп, көлік сатушыға таныстырғаның үшін саған көп рахмет. Ауруыңды жасырғанмен өлімің әшкерелетпеуші еді ғой. Осы Фың Жіңжің бірдеңені сезіп жүрген сияқты. Жарайды, мұны айтқым келмейді. Бұл есіме түсіп кетсе, жүрегім аузыма тығылады. Иә. Онда іске көшейік. Ертең дананың жағдайын қалай шешеміз?
说了太久，抱怨着人生的一无所有，总觉得自己能承受，却一次又一次的让理由牵着我们走。曾经那份快乐，悄悄地被香烟的味道带走，忘了放过几次手，也忘记挥了几次头。 握着手中的尊严，却早知已将幸福送走。直到春烟已老旧，或许才明白，你我并未看透，像是条河流，勇往直前却看不到尽头。该走的都走了，该留的却一个没留下。 等候，我无意跟着你走，换来的却是多余的忧愁。或许是人生过了头，才明白爱情不过是两个人的所求。 是条河流，勇往直前却看不到尽头。该走的都走了，该留的却只留下一句问候。我无力再陪你走，你信不信我最后的奢求？或许来生只是点点头。 也或许在人潮之后，看见我为你停留。